Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін сыздауықты үй жағдайында қалай кетіруге болатынын айтатын боламын. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сыздауықты тосыннан келетін қонақ деуге де болады. Ол санға, бөксеге, қолтықтың астына шығып мазалайды. Өзі кішкентай ғана болғанымен ауруы жанға батады. Сыздауықты сығып, йод немесе жасыл дәрі жағудан сақ болыңыз. Бұл емдеу әдісі сыздауықтың өшуіне келісінше себеп болады. Ыңғайсыз жерден орын алған жараны дәрігерге көрсетуден ұялсаңыз, үйде мұна емді жасап көріңіз. Бірінші, 2 дана жұмыртқаның саруозын ыдысқа салыңыз. Әбден көпіртіп алған соң, біраз қасық бал мен жарты шай қасық тұз араластырыңыз. Соңында аздап ұн қосып, тағы да араластырыңыз. Дайын болған қоймалжыңды сыздауықтың бетіне қалыңдау етіп жағып, сыртынан жылы орап қоясыз. Бұл емді күніне 1 рет 3-4 күн жүргізсеңіз, аурудың беті қайтады. Сонымен қатар пияздың қабығын ашып, ыстық суға салыңыз. Сосын шанышқының көмегімен езесіз. Оған үгілген кір сабынды қосып, араластырыңыз. Дайын болған қоймалжыңды стерилденген дәкеге жағып, сыздауықтың үстіне таңасыз. Үстіне лейкопластыр жабыстырып қойыңыз. Компрессті күнде жаңартып тұру керек. Сонымен қатар куркумада өз кезегінде жақсы көмек береді. Куркума иммунитетті көтеріп, суықты емдейтін, әрі сыздауықты кетіретін керемет дәмдеуіш. Бірақ бауыры мен ұйқы безі ауыратындарға қолдануға болмайды. Ем ретінде қолдану үшін куркуманы пышақтың ұшымен ғана өлшеп алыңыз. Оны 1 стакан қайнатылған жылы суға араластырып, күніне 2 рет ішесіз. Емді 3 күн үзбей қабылдасаңыз, бойыңызды билеген аурудан айығып, сыздауықтан құтыласыз. Сонымен қатар, тағы да бір әдіс, бірдей көлемде тұз, бал, ұнтақталған зімбір мен куркуманы араластырыңыз. Оны сыздауыққа жағып, сыртынан орап қойыңыз. Тағы да бір тәсіл, шикі картопты үккіштен өткізіп, сығып, сөлінен ажыратыңыз. Оған 1 шай қасық бал қосып, ауырған жерге таңыңыз. Компрессті тәулігіне 3-4 рет қайталау керек. Достар, егер бұл видео сіздерге ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.